Елгі оралсақ, тұрғына, түсіп, елге оралсақ ақтөбеде қала тұрғыны алаяқтық арбауына түсіп үш миллион теңгесінен айырылды қырық жастағы әйелге белгісіз біреу хабарласып өзін екінші деңгейлі банк қызметкерімін деп таныстырған ол тұрғынның атына қылмыскерлер несие рәсімдеуге тырысып жатқанын оны болдырмау үшін кодты айтуды сұраған смс кодты алғаннан кейін үш миллион теңгені басқа шотқа аударып үлгерген полицейлер жеке құпия кодтарды тіпті банк қызметкеріне де айтуға болмайтынын ескертеді